осы жаңалықта бір дебат болды. Әбіләзов пен Ертісбаев деген. Yeah. Енді Ертісбаев деген ол деген жаңа биліктің өкілі ғой, айналып келгенде. Әбіләзов өз жағынан. Ең қызығы ағам, жаңағы екеуінің дебатында, мен енді жүріп қойдым ба білмеймін, бір ретте Құдай деп сөз айтылған жоқ. Иә, ешқайсысы айтқан жоқ, мен де екінші айтқан жоқ, Құдай олар үшін өліп қалған. Иә. Енді бұл нені білдіреді аға? Олардың жаңағы рухани деңгейі қандай жерде екенін білдіреді да. Енді ол біздердің адамдарымыз ғой, біздің заманауи адам. Біздің жаңағы интеллектуалдар. Мынау билік жақтыкі болсын, мынау оппозиция жақтыкі болсын, бірақ екеуі де интеллектуалдар. Сол екеуі айтып отырған сөзінде бір ақ ретте Құдай деп айтқан жоқ. Бұл жерде ол деген біздің рухани кедейлігімізді рухани жаңағы жоқшылықты білдіреді да. Енді митингке шақырып жатыр, митинг туралы айтып кетуге тура келіп тұр аға. Енді бұны енді біз бақылап отырмыз, бұл қашаннан қазақ халқына баста мына Тоқаевты сайлар кезде оны айтылды ғой, келіп сұхбат алды, газеттен Шымкенттен сұрап сұхбат алды, сол кезде Құдайдан хабар келді. Бұл билік осындай жағдай аласапаранға түседі. Сосын Тоқаев сайланатында күні бұрын осы зікірге түсті. Ол Тоқаев сайлану керек, өйткені ол заңдылық, табиғи заңдылық. Оны алып жаңағы кімді Қосановты айыптап жатыр да, жоқ, ол Қосанов болсын, басқа болсын, Тоқаевтың сайланатын табиғи заңдылық. Өйткені билік кімде болсын, бәрі мына көшеде қазір көшеде шығып ол қырыстың ол қан төгіс болады, қан төгіс болады да, ол бәрі халық болмайды, бәрі билік соғатымен қалады. Өйткені күште, қару да, қаражат та бәрі билікте тұр ғой. Қару, қаражат тұрған жерде ол оны біз жалаң қолменен кәдімгі айыр мен зеңбірекке қарсы шыққан сияқты орыстар. Сондай сияқты ол болатын жағдай. Бұл жерде қандай? Бұл жерде Құдайдың ықпалы керек болды да. Құдайдың ықпалы келді, бірақ біз соны өзіміз созып жібердік қазір қазақ халқы. Бір бірімізбен қырып шақ парласып, мен бастық боламын, мен билік боламын, менің жаңағы партиям үстем болады деген сияқты осындай мына әбіләз бірізді қырыстырып қойды да. Екінші жағынан біздің осындай қырысқанымыз, осындай дауға түскеніміз біздің мына еліміздегі мына қаражаттың шетелге қашыруына, байлардың қашыруына, сонымен бірге Қытай мен орыстың біздің жерімізден үлесін алуға себеп болатын еді да. Осындай жағдайда мінекей біраз созырған Қабанбай батырдың басы көтерілді. Көтеруге аманат түсті, әйтеуір бізге жеңілдік жасап соны ашылды. Абылай хан атаның басы кеше енді мұның бәрі айтылды ғой, енді ашылды. Бұл енді әруақтап көтерілгеннен қазіргі біздің қазақта енді қаншаның амал қылып жатыр, біреулер түс көріп, аян көріп, ата бабаның әруақтары тозақтан шығып жатыр қазір, мазалап жатыр да. Бірақ сол тозақтан шыққан әруақтар бұлар Құдайдың қызметшілері ғой. Оларға басқарушы керек, қан керек болды да. Мінекей қан керек, Абылай хан бұл да осындай дағдарысқа. Бұл жерде біз рухани дағдарысқа түстік. Дүниелік тұрғыда емес, бізде рухани дағдарыстан тұрмын. Сондай уақытта енді рухани тұрғыда Абылай хан бабамыз қазір таққа отырды. Тылсымда той болды. Оған ескертті, енді ел биліктің арасына іріткі түседі. Олар бірін бірін еліктен өткізе бастайды. Яғни ішінен адамы бөлек, наданы бөлек, Құдайдың алдына ұсына бастайды да. Мінекей кімге жаза беру керек? Құдайға қазір мысалы қанша билік болсын, бір күнде жанын алып кетіп түкке де тұрмайды да. Сосында осындаймен Назарбаевтың өзінде мына құлап қайта тұрғанның өзінде мән бар. Мен үшін Назарбаевтың 90-100 жасағаны дұрыс. Мен үшін қазір осы мына пара алыпты, елді осындай ұшыртқан, мына кәдімгі латын таңбамен осылардың ұзақ жасағаны дұрыс та. Өйткені неге? Осылар өздері тәуба келу керек, бұның бәрі көру керек, көру керек, тарихта болатын оқиғалар ғой. Осында осындай сол кезде де айтылды, Тоқаевтың ел билігі айтып келатыр ауысады деп. Қазір оны ауыстыру үшін бұл жерде біздерде қазір сол мына Әбіләзовтың тәсілімен атын біз өз қан төгіс болатын еді. Үлкен қан төгіске келатыр ғой. Қан төгіске ұшырап тұрады кейін. Қан төгіске ұшырайтын еді да. Бізде бұдан еш пайда жоқ. Біз кенше рухани тұрғыда жындарды көбейтеміз, біз төмендетеміз, бұл тарихта қалатын таңба ғой. Енді қазір Абылай хан атаның басы көтерілгеннен кейін осы аруақтар арасынан қазір әрбір адамды мысалы сені керек етсе, сен қанша барам дегенмен де сен соны көшеге шығармай қояды да. Сен қанша аналар қару көтеріп сені атам дегенмен де соларды атқызбай қояды. Сондай оны аруақтар бәрін бақылауға алып тұр енді қазір. Сондай жағдайда енді біз өзіміз мына ел билік өз рухани тұрғыда бұны босатқысы келген жоқ. Бұлар енді қалай да түземіз деп қазір Тоқаев арпалысып жатыр ғой. Әйтеуір халыққа жақсы нәрселерін жасап жатыр да, бірақ ол нәрсемен біз
қалыптығы бәрі бұдан тығырықтан шыға алмаймыз. Біз төмендей береміз, төмендейміз, себебі неге? Құдай әр адамға бұйырып қойған жазасын, оны ешқашан да оны алып тастамайды. Саған Құдай жаза беріп қойды ма? Сен миллиард қалтаңда ақшаң болса да, сен сол азабын көресің да. Оны қалай беріп қойды? Ол Құдайдың ісі да. Сондықтан бұл жерде ақша шешпейді. Бұл жерде біздің тамақтың тоқтығы шешпейді. Бізде рухани азық, біз қалай да мына адамгершілік, нравственный дейді ғой. Соны көтеру арқылы біз сезіп. Осындай жағдайды енді келді. Енді бұндай жағдайда міне бір жағынан мына әбілез керек. Әрине керек. Мен көріп себебі. Себебі Құдай қараса. Мен әнжеге барғым келіп тұр. Тұрады. Бұндай мен осындай кеше мына топта да әңгіме көтерілген екен, тыңдатты, бүгін соған хабарын айттым. Мысалы, қазір енді сендер бізге митингке шығамыз дейді. Жарайды дедім. Осындай жағдайда біздерден әлде қайда төмен тұр масқақтықтар. Біздерден мына тарихаттар да төмен тұр. Енді өздерің алдан көрдерің елестетіп көріңдерші. Астарында сәлдесі бар. Билік кетсін, бізге мына дүние керек деп масқақтықтар шыға ма? Шықпайды ешқайсы. Өйткені олар Құдайдың қанжарын бағынады. Алланың елші айтпен, сендерге не керек болса да, сен соны басын. Құдайдан сұрамын деген. Олай болса, егер де олар ондай шығатын болса, оның діннің бәрі жойылып кетеді. Оның қанша оқыған бейілі бар, дін жойылып кетеді. Сол сияқты қазір мынау сопылып тарихатта жүргендер көшеге шығып, мына кетсін, Назарбаев кетсін деп шыға ма? Шықпайды. Сонда, біз онан да жоғары мағрифатта тұрғанбыз. Біз онан да деп тұрмыз. Енді қазір біздің маңдай көзі ашылғандар сол дүниені сұрайтын болса, біз ақыреттің байлығын сұрап отырмыз. Олар сол заматта ол жоғалып кетеді. Мінекей өзіне ана тұрған Алланың кешірген бұрынғы көлеңкелерін бәрін жинап алады. Егер де осындай әлеуметтік топ қалыптаспағанда, маңдай көзі ашып болса, хабар білмегенде, бұндай жағдай болмайды деді. Өйткені Назарбаевты қайтадан денсаулық беріп, баяғыдай тырп еткізбей, әскерін ұстап отыра беретін еді. Алла тағала сондай мүмкіндік, сондай азап беріп қоятын еді қазаққа. Енді қазір босатты ғой. Босатқанда бұл қан төгіс болмайды. Жұрт митингіге шығады, солар арқылы билік ауысады. Билік ауысқан кезде енді аз да болса мынау осы мына имандылыққа бет бұратын басшы келеді. Сол келеді, бірақ ол басшының өзі енді халықтың бәрін бақытты қыла алмайды. Ол жасар мүмкін халықтың талабын бәрін. Мүмкін анау шетелдердің бәрін айтып қуып жіберер, ана барлық заңдар неғынды, бірақ халық бақытты болмайды. Халыққа бәрі ойсынен өйткен неге? Жеті түрлі жазылмайтын ауру бұл. Мінекей ертең оны қазір көшеге шыққан халықтарға, енді олар сен сұрадың ғой, Алла Құдай сенің сұрағанды берді мінекей дүниеден. Мына басшы келді, саған осы заңды да қойды, сайлау қойды, айтқаның бәрін сендерің неге орындайтын басшы келді мінекей. Бірақ саған Алла тағала сенің балаңдағы тұрған қасіретті, өзің тағдырып тұрған қасіретін емес, қайта соны көбейтіп қояды. Қаншама адамдар басының тамыры қысылып, бас ауру пайда болып өліп кететін болады. Көп адамдар өлейін деп отыр шығын. Осы енді сондықтан бұл жерде неге? Бұл жердегі бұл ненің арқасы болып тұр? Қазір Абылай ханның басын көтерген Қабанбайдың қызын біз шамалы осы әлеуметтік топ, біз қазығымыз, біз төмен түсуіміз, біз әрқалай алға жылжуымыз керек. Өйткені неге? Ертең сол сол басын тауға тұрып тасқа ұратын сол халыққа біз өзін өзін қалай жазуды, біз қуат қосуды соны үйретуіміз керек. Сондықтан қазіргі жағдайда мына көп еркектер ақымақ болмау керек та, сен әркімнің өз аяз би жаңағы құмысқа би ізіңді біл, аяз би жолыңды біл деген бар ғой. Біз өзіміздің жолымыз, өйткені біздің тілегімізді, құрбандығымызды Алла тағала қабыл етіп, Қытайда да басып отырып, Қытайдың мына әруақтарын басын көтеріп, біздің жеріміз сол арқылы әруақтар арқылы қорғап отырып, бізді солай ертең көтерейін деп отыр. Сонда аз ғана топ біздің деген амалымыз, тілегімізді, дұға тілегімізді қабыл болса, біз сол 100 есе беріп отқан нығметті көшеге шығып, кәдімгі мына ашу ызаға соған айырбастаған онан не болады? Біз үшін қызмет жасатып отыр ғой Алла тағала. Мен деген жаңағы көшеге шығып бізге дүние бер деп айтып жатқан жоқпын, ондай мен ойымда да жоқ. Мен деген жаңағы мына қазіргі билікке қарсы шығып жатқан шықпаймын да, өйткені маған көрсетті ғой. Иә. Тоқаев ең ыңғайлы адам деді. Ең ыңғайлы адам. Ыңғайлы, лайықты емес, ыңғайлы адам билік өзгеруге деді. Мен неге олай болмайды десем, менің жоспарым сондай дейді. Ой, ол Назарбаевтың жоспары дегенде жоқ, Назарбаев жоспары емес, ол менің жоспарым дейді. Иә. Енді сол жаңағы Тоқаевтың билігі құлағанда көрсетті маған. Иә. Yeah. Қалай құлағанда көрсетті. Неге ол билік өзгермесе ол құлайды ол. Міндетті түрде құлайды, қалай құлайтынын да мен көрдім, көрсетті. Yeah. Енді егер осы билікке мен Абылайды қосып,
қосылып шықсам, yeah. мен Құдайға қарсы шыққан боламын. Әрине. Мен ол шықпайын да. Мен неге ол жерге барғым келеді? Мен ол жерге барып, жаңағы телевидение қайтқым келеді. Мен осында болатын білдім. Бір жыл, бір екі жыл бұрын білдім. Сондықтан қазір халықтың ішінен шыққан заң керек. Ата заңы керек. Ата заңы қабылдамаса, біздер бір-бірімізді қырып саламыз қазақтар деп айтқым келеді де. Мына рок-күлдің кезінде жібердің ғой, тікенің сүбезі сұрақ қойған екен ғой сонда. Сонда сұрақ қойғанда, орыстың сұрақ қойған ғой сонда, қалай сіздің президентіңіз де бәрі де осында қарсы шығып жатыр, Россияға соғыс ашу керек дегенде. Сонда айтты, президент кім? Ұнамаса ауыстыра саламыз деп тұр. Ұнамаса ауыстырамыз. Ал енді сонда ана тілшілер ше қаңқам деп, олар деген сабачки депті да, ит үреді деп. Сен айтып тұрған, сен қазір сол анау тұрған биліктің сол қойып қойған иттер ғой үріп атқан. Телевидениенің бәрінде қазір дұрыс не жоқ, жүйе жоқ. Оны ешкім тыңдамайды, сенің сөзің босқа кетеді. Сол анау шығын болатын сөзді Алланың елші айтқан ғой. Қабыл болмайтын дұғадан сақтаңыз. Шығын болатын сөзін соларға мен шақырсада бір мен айтпас едім да. Өйткені бір әдейі мен барған пендемізге барып көрдім. Соның өзінде де мен енді қайтып бармайтындай болдым да. Рухани атец деген бар ғой. Мына нелерде бәрі поптар атец қойғанда, атец деген бұл рухқа жалғаның терең жоғары нәрсе. Қазір сол атец ата жолында тұр. Біз сол әке болуымыз керек та. Өзіміздің жасымызға деген ата сан қабылдасы деген ол жаман ұсыныс емес қой. Оны кешеде айтып отыр ғой. Кешеде 44 адамды шақырды. Ол сенім деген ол биліктен шыққан. Ол кешегі айқай шуда бұнда кеттіларды, жұртты, елбілікті қорқытады, содан кейін сайлаумен қайттан сайланады, сосын бар соңынан кейін халық бір басылады, бір қарапайым бір келеді. Сол уақыттарда мінекей айтатындай мінекей жүйе қалыптасу керек. Ол мына көгілдір терезеден ба, ол бір сұхбат болу керек па, бір столдың басында көшеде жүрем емес. Ол тыныш жағдайға қазір ашу ұза ана жерде кішкентай бір міне арақтар бақылап тұрады деп отыр ғой. Өйткені кішкентай бірден болатын болса үлкен бір өрт болып кетейін деп отыр. Ол қауіп жағдай. Сондықтан ол жерге барып мен анандай болу керек деген ол сөзіңді тыңдамайды. Мастар ғой. Қазір сол мастардың осындай бізге керек. Өйткені онсыз енді кезінде бұл Назарбаевқа айтты ғой. Берсең қолыңнан, бермесең жолыңнан аламыз деп. Осы жолға келді мінекей. Енді оған сенбеді ғой. Енді қазір уақытта халықтық осы аруақтар оятты. Бәрі аруақтанды. Енді бірте-бірте болған аруақтар енді қазақ халқы ештеңе қорықпайды. Сен қазір зеңбірекпен атып жатсаң да өлгеніне қарамайды. Анау сарай жаулап. Сондықтан КМБ-ның ішінен адам іздеп жүрмін. КМБ-ның ішінен адам іздеп жүрмін. Сөз түсінетін адам. Көбінесе бәрі деген жаңағы исполнитель мен жаңағы подхалимдар ғой. Исполнитель мен жаңағы приспособленецтер көбінесе жаңағы карьера жасап жүрген. Бірақ ішіндегі енді ой бар адамдар бар ғой деп сұрастырып іздеп жүрмін. Сөзді тыңдай білетін. Соларға бір ұсыныс жасасам екен. Осыны жаңағы бір оборотқа алса екен осы жағдайды. Жаңағы халықтан шыққан заңды қабылдаса екен. Ол деген бәрімізге тиімді заң болып шығатын еді. Бұл қалай? Мынандай хабар келіп жатыр да. Өткенде мына бір жиналыс жасап маған хабар беріп, жиналыс жасап кеше келіпті мынау пәлен біз қазақтың елінде мынандай мынандай сектадан абай болыңдар, соның ішінде ата жол секта ол мына сотталған деп айтты. Қара, осыны қазір ашқыны уағыздап отыр. Мен уағыздап отырып өз басына келетін бәле ғой енді, өз басына келетін. Осындай ата жол оны пайдаланып отыр. Қазір соның прокурор сот жүйесінің бәрі пайдаланып отыр. Бұл жерде бір ақ нәрсе болады, бізді әруақ дарқаны қорғап тұрды, соған жеткізбей. Қазірдің өзінде осы билік сол кінәбі деген кішкентай бір не болса, солар соттауға дайын тұр. Бірақ соны Құдай соттатырмай отыр да. Олар қорқып отыр. Қорқып отыр олар не? Олар сол жүректеріне қорқыныш кетті. Ой, бұл осы бәлдерге жоламайық дегендей. Өйткені шындық келіп жатыр. Сондықтан қазіргі жағдайда бұл жерде Тоқаевтың миы жетпей отыр. Ол қанша бұл тырыса берсін айдаханның аузында ол айдаханның аузынан босатқанмен де ол өйткені оның тәрбиесі басқа ол миы жетпей отыр. Ол кәдімгі сондай отбасында өскен Назарбаев ол оған енді ақылы енді келмейді ол бүлдірген. Ол бүлдіргенмен де енді ол өзі қорқады оны үзуге. Ауызданған арыстан. Иә болды ол енді қарағайдың басын көрмейтін арыстан ол төбені көріп отқан жоқ. Бұл жерге көкжиек көрген ана қанда тегінде иманы бар біреу келсе баш келсе соған Алла тағала енді аянмен көрсете бастайды. Аянмен сонымен барып мысалы бір басшы
ғана сол көп нәрсені шешеді да. Бұл жерде бас шеп. Біз парламентпен бәріне, парламент болып отырған анан көбісі жетесіздер. Ол парламент не айтсаң, соны қабылдайды да, ол дүние тұрғыда бәрі іскер болуы мүмкін мамандар. Ал бірақ рухани тұрғыда, анау тұрған Тілеухановтың өзінен бастап, олар жетесіздер. Жетесіз дейтін себебім, мына жетесі бар адам ешқашан жаңалық жасай алмайды да. Бір белгісі. Мына жалаң бас, басты қорғады ма, онда жете бар деген сөз. Сондықтан қазір бұл жерге сондай басшы келіп, бір ғана заңменен мына ата дәстүрін қудалауға болмайды. Қазақ ата дәстүрін меңгеріп өтті, сол бірақ заңменен мінекей біз қазақ халқы өзін өзі түзей бастайды. Бір мезет ана тұрған дүниелердің бәрін алып тастау керек. Сол кезде мына тұрған итше үріп жүрген масқарашың, мына терроризм деген өзінен жоғалып кетеді. Анау қаншама миллиардтаған ақшаны қазір босқа конторда отырып терроризммен күресемін деп босқа ешкен ақшаны халқын дейді ақшасы шашып отыр да, оның бәрі өзінен халық өзі жойып кетеді. Өйткені біздің жерімізде әулие әмбиелерімізді қашан біз сол әулие әмбиелеріміз арқылы Құдай таныған әруағын таныған халықпыз. Халық бірден тез көтеріліп әулие әмбиелер арқылы Алла тағала өзінің несібесін ашады, бізге әлем назар түсе бастайды және біз сол арқылы мына бірінші теңгенің құны артады. Сен қанша экономиканы сен дамытам деп бір теңгенің құны артпай ешқашан да қалғы, өйткені ана байлар көбейе береді, кедей төменсе береді. Өйткені ана тұрған астығың да бәрі қымбаттай береді. Қазір қымбаттап келе жатыр, ақша көп, бірақ айналып кеткенде жұрт неге кедейленіп жатыр? Бәрі кеп теңгеге тіреліп жатыр. Өйткені қазақтың өзінің мемлекетінің ішінде теңге айналымы жоқ. Бәрі біз шетелге асырып жатырмыз. Юан болады деген сөз әңгіме шығып жатыр. Юан болады деп. Жоқ, ертең юан да болмайды. Өйткені керек пе Қытайды қазақ қалына түзелетіп қояды деген сөз ол бекерден біз түскен жоқ. Қазақ болса біз руханиетті дамытпа, Қытай елінде неше түрлі апаттар болады. Қытай елі өзі рухани тұрғыда төмендейді. Бүкіл әлем қазақ халқына қарайды. Бірақ біз қазір осы айтып жатқан ертегі болған оны түсіндіруге қарама қарсы жатқан ана оқу өтіп кеткен дейді. Мына Иса пайғамбарымыз айтқан ғой, мына мен таспын деген. Яғни Иса пайғамбар Алланың жалғасқан сөзі ақыл тас. Егер де сен білімді көп алып, сен ақылмен оны жетілдіріп, оны ілімді жетілдіріп отырмасаң, біліміңе ілімің сай болмайтын болса, сенің білімің тасқа айнала бастайды. Сенің ішінде әртүрлі аурулар пайда бола бастайды. Сен өзің ауырлай бастайсың. Яғни сен қанша ауырлаған жермен екі ортаны ажырайсың, сен жердің бетінде жатқан бір тасқа айналасың. Міне қазір осы тасқа айналды. Бас қапшыңда тас қайшты, соны Абай атамыз айтқан, тауға да барып айқайлан, онан да шықты жаңғырт, тасқа да барып айқайлан, онан да шықты жаңғырт деген, сол неге адамдардың бәрі тасқа айналып кеткен деген. Міне қазір біздің ел билігіміз бәрі, анау білімді қауым, ақын жазушылардың бәрі тасқа айналып кеткен. Сен қазір біз қанша айта бер, маған түсіндір дейді, ол тасқа не айтып түсіндіресің, өзің сөзің жаңғырт болыпты. Мен осы хикметке былай жолықтым, бір айтып кетейін, бұл да хикмет. Тастақ базарына бар, сөйтінде бір барында сол жерде халал деп магазин дүкен ашып қойған екен. Сол жерге барып мен әңгіме айттым, сендер мына халал деген ол үйіңе барғанша бұл халал болмайды ғой, жұрттың көзі түседі мынау тұрады, сосын халал мына сондай қалған арам ба отырған базарда тұрған, ол дұрыс емес, бұл дұрыс мұсылман дүкен деп қойыңдар, осындай өзін басқа атып қойсаңдар болмай ма жұрт деп сөйтіп сол сөз таластырып та анау сақалдармен қоршап алып сыртта шығып алып, сен ал әңгімеде сұрақ қойып тұр да сонан сөздерін жауап беріп тұрсам, мен өз сөзімді өзім бір бос бөлмеде тұрғанда өзім естіп отырмын да, жүрегім дір ете қалды. Мен сонда мыналардың бәрі тасқа айналып кеткен ба дедім да, соны бірінші рет өзімді сылтау айттым да, мен мына уақытым ұқпады, мен қазір кездесуім керек деп ана жаңғырып тұр міне. Сондықтан қазір қанша адам мұны жинаған кезде мен өз сөзімді есімді өз тұрсам қоя қоямын. Бір мына бір студенттерге барып лекция оқып көрдім, құдашам айтқан, барсам ана сөзім жаңғырып тұр да, аналардың көзі өлген балықтың көзі сияқты болып кетеді да. Міне ол тас деген осы қазір біздің ұқпайды. Сен айтып отырсың, сонымен кінігі барып айтамын, анаған айтамын, ол тас қой, сен айтқан ол бәрі сол шамалдан кейін ұмытып кетеді, ол жүрекке сіңбеген адамның жүрегінде болмаған затты біз түсінбейміз да. Арасында бар ғой деймін, бәрі деген сол ақымақ. Енді қара, мейлі былай да ақымақ емес, онда әр адамға жеке жеке қасиет беріп қойған. Сенің ешқандай да басқа адамда жоқ. Сені қанша сен хайуандық деңгейге түссең де оның жоғалмайтын бір тектілік алаң берген
қажет. Сол арқылы Алла Тағала сені бұл өмірдегі тағдырыңды біледі. Мінекей. Сол арқылы сені жетелеп жүрген сезінесің. Иә, жетелеп. Сол нәрсе мысалы ол менде жоқ. Менде ол бар, бірақ мен оны сен сияқты өмір сүре алмаймын. Өйткені ондай жағдайда да мен бәлеге ұшыраймын. Сол сәт әр адам достар қой, ислам бірлігі деген сол. Біздің анау қазір бір болып біз өзіміздің бірімізге бірімізді үйреткеніміз қосып бір-бірімізге қуат алмастырмасақ, біз бәрі тасқа айналамыз. Мейлі сен ілімді бола бер. Мейлі сен мына бәрі өзіңше жүріп қарын керемет бола бер. Сен өзіңше жүріп білімді бола бер. Тек қана мен тыңда дедің ба, онда болды. Мен деген тас бол. Мінекей. Соны ғажап айтамын. Мен сендерге таспын деген, мен сендерге діннің іргетасымын деген. Яғни сол арқылы діннің іргетасы болады. Сенің үйлерің іргетасы мен ұрық деген сол ғой. Іргетасы сен қағба ғой. Сол ғисап байдың айтқан, мен қағбамын сендерге деген. Мен сендерге болмаса абайлаңдар, аяқтан сындырып алмаңдар деген. Сүріндіремін сендерді деген. Міне осындай жағдай қазір қазақ халқында ана білімділер, мына тарихатшы осыны қарап отсаң, олар өзінің белгілі білімінен артық білмейді, өйткені оның ақылынан тас болып кеткен де. Тас. Қанша айта бер, ол айналды пәлен әуле сүйдеген, ондай болды, теріс айналып кете береді. Жақсы, қорытынды сөз. Енді бұл қорытынды деп айтуға да болмайды. Әлі біз бұл жалғаса береді. Бүгінгі сөзге келетін болсақ, қазір жағдайда біз көп нәрсені айта алмай жатырмыз. Мысалы мен өз дәрежемде түсін кезінде маған Арыстан баба ескерткен. Сен айтпа дейді да жұртқа білгенің деп. Мен өзім таң қалдым. Сонда мен не үшін білдім сонда оны? Неге айтты оны керек деп? Қарсылық оятасың деп. Сонда айтты, жүректе қарсылық оятасың деп. Мен соны талай тексердім. Өйткені мен боқтайтын да көп, жағын қарсың дейді, жылан жұмыртқаласың дейді. Сонда қарасам, мен үшін қарапайым нәрсе, мұны кеше ғана соның сынағынан мен өттім, соның маңдайым тасқа тиді, мен соны айтып отырмын, сен абай бол мынаны дейді. Соны сен неге оны айтасың, жағын жұмыртқаласың, анау деп, мен оны дұрыс деп отқандар көп та. Осыны мен енді сөйте-сөйте келіп, өзімнен туған балаларыма да қарап отырып, өзім соны таңғалдым, болмайды екен ғой деп. Сонда папа, сен түсіне алмаймыз деді, бұл не жолды. Сол сияқты әркімнің өзінің бір деңгейі болады, өзінің бір шамасы болады. Сондықтан қазір мына ата жолының қазір тұрған бір 4-5 жыл алға кетіп қалды. Қазіргі осы оқып жатқандардың өзінен біз 4-5 жыл алда тұрмыз білім. Осы білім түкке ертең 4-5 жылдан кейін ағайындар болады, көп осы біздің қазір деңгейімізге қазір 10,000-деп 100,000-деп келетін болады қазақ халқы. Ол кезде біз басқаша өмір сүреміз, соған келемін. Бірақ оныменен бұл тоқтамайды. Біз әлі тағы да сол қарсылықты әрі қарай кете береді. Сол кезде біздің деңгейімізде тұрып, бізбен қарсыласатындар болады. Өйткені бізге 49 кітапты Алла Тағаланы аманат қылған. Сол 49 кітапты қалайда мен жазып шығуым керек ол аманатты. Соған Алла Тағаладан өмір сұраймыз. Сол 49 кітап жазылып болғаннан кейін мүмкін Алладан өмір сұрауымыз мүмкін де. Себебі қазіргі жан көбісінің қанша кітап жазылды қазір? Қазір 30 кітаптың негізінде 10-ші толық жазылып тұр. Шыққан жоқ бірақ? Екі кітап бұрын шыққан, бірақ оның бәрі халық арасында таралып кетті де. Ақ бастау, ақиқат бастау деп шықты да. Қазір мына екі кітап қана өрлеу, биікті бағындыру болып шықты. Енді үшінші кітапты өлеңді зікір шығаруымыз керек. Сонымен бұл Абай мен Шәкәрімді толық түсіндіру сонымен аяқталады. Яғни енді қазір мен айтып жатқан көбісі өзінің білімді білімгерген сол дәрежесінде тоқтап қалғанда сол жерде маған неге түсіндірмедің дейді да. Сол дегенде мен неге бұны мен сол жерде айтты, бұны неге мен түсінбеймін мұны дейді. Бұл адам деген әлем ғой, адам деген осы адамға үш нәрсені берген: ойлау, есту, көру, ойлау қабілетін. Біз қанша қазір қазақ халқы осы керемет, осындай білімдіміз, ғылымдымыз бәрінен артықпыз дегенмен де біз бұрынғы өткен ата бабаларымыздың ойлау дәрежесінен әлдеқайда төмен тұрмыз. Біздің отырған атамыз әл-Фарабидің соның жазып кеткен еңбектері әлі мұрт шалмай тұр. Сол сияқты біздің ата бабаларымыздың Құдайдың бізге қалдырған отырар кітапханасы оған ашылуға әлі қаншама жыл керек. Сол сияқты біздің әлемдегі бүкіл жаратылысты адам өзінің жаратылысын білмей жүріп енді болашақты болжап, мен біреуді бақыт қыламын деген ол ақымақтық.
қазір осы қалыпты осы бақытты қыламын деп, мен латын таңбасы, мен анау атыңқы осылардың бәрі өздері бақытсыздар, олар өздерінің жаратылысын екенін түсінбей жүрген, да жаратылысын өзін түсінген адам міндетті түрде құдайдан хабар алады. Құдайдан хабар алған адам ол енді өмірін басқаша оны өзгерте алады. Сондықтан әрбір қазақ сол Алла Тағала, біздің Алла Тағаланың бір кішкентайда жарықтың бір жарығының ұшқынымыз ғой, теңіздің тамшысымыз, осының бәрін Алланың бір бөлшегіміз. Сол Алланың сол ұшқыны болып, теңізге тамшы болып, өзінің жарығына ұшқыны болып қосылсақ, біз сол Алла Тағаладан өзінің хабарын аламыз, Алла Тағаладан білімін аламыз. Рабымыздың білімі бәрін ішіне сыйдырады. Кім іздесе, Рабысына жолығады деген. Яғни кім ізденсе, құдайлық білімге жолығады. Құдай ол саған өзі білімін де хабарын да беріп отырады деген ғой. Сондықтан бәрімізге Алла Тағала сол қазақ халқын арамыздың біліммен өмір сүруге жазсын. Алдағы ертең болатқан енді біз енді бұған дұрыс емес те, дұрыс деп те айтпаймыз. Мына жұрт егер де көшеге шығып талап етіп осы ел биліктің саясатын дұрыс емес екенін айтып, сол көшеге шығып ел биліктің аузына ықпал жасаса, төбелессіз, соғыссыз, аңшыңсыз, біз оған қуанамыз, құдайдың бұл бізге бергені деп. Сіздер үшін біз дұға жасап отырамыз мінекей. Біздің қолымыздан келеді, Алла Тағаладан қазақ қауымында қан төгілмесін, қазақ қауымында бір біріміздің басымыз жарылмайды. Бірақ дүние үшін ол оған тоқтату болмайды. Көрсін, ел билік ауысын, сонан кейін сол бақытты қыламын деп жүргендері тағы да көреді. Қалай бақытты болды екен. Аман болайық.